Армысыздар, арнада облыстың айшықты ақпараттарынан хабар тарататын Түркістан Ньюс тізгінде Арайлым Әділхан қызы, сурдо аудармашы Мира Төлен қызы. Импорттың көлемін азайтып, керісінше экспортты көбейту көзделуде. Бұл Шардара аудандық кәсіпкерлік бөлімінің негізгі мақсаты. Осының аясында бүгінде кәсіпкерлік нысандарының саны артуда. Солардың бірі балықтың етті бағыттағы африкалық сон тұғымын көбейтуде. Істі өткен жылы қолға алған кәсібесі алдағы уақытта балық өнімдеріне сұранысты арттыруды жоспарға алған. Аудандық кәсіпкерлік бөлімінің басшысы Шардарада инкубациялық балық өсіру цехтарының саны артып жатқандығын тартады. Бұл тұста мамандар кәсіп бастауға ниеттенген азаматтарға барлық бағыттарынан түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, еңбектің ебіне үйрететінін жеткізіп отыр. Нәтижесінде Шардара су қоймасының көлемі төмендегенімен, өңдеу өнеркәсібінің көлемі артпаса кемімеген. Бізде жалпы мынау ауданда негізгі мынау ауыл шаруашылығы, балық шаруашылығы саласында оның ішінде жаңалдық мынау қайта өңдеу, балықты қайта өңдеу өсіру бойынша да қызмет саласымен айналысады. Соған сәйкес мынау ауданда қазір таңда 5 балық өңдеу зауытымыз бар. Онымен қатар мынау балық шаруашылығын дамыту мақсатында балық өсіру кешендерін, құрылыстарын жүргізіп, балық өсіруді қолға алу жұмыстары, одан басқа да тоғандарды балық өсіру жұмыстары қолға алынған. Бүгінгі таңда мынау Шардара қаласында Тұрысбеков ауыл округі, басқа да ауыл округтерінде қазіргі таңда ол кәсіпкерлер осы балықты мынау инкубациялық цехта өсіру, мынау жаңа деген африкалық жайын дейді, соны қолға алып өсіріп жатыр. Одан бөлек мынау тоғандарда мынау сазан балықтарын, одан басқа мынау талсалып дейді, сол балықтардың да қолға алып өсіріп жатыр негізі. Енді бұл кезекте жаңағы біздің бірінші мақсат тек балықты сыртын әкеліп өңдеп оны шетелге шығару емес, оны өзімізде өңдеп, яғни шикізатты толығымен басты мақсат өзімізде қамтамасыз ету. Бұл бойынша да жаңағы балық мектебі де құрылды. Балық мектебінде де мынау оқушыларға үйретіп, әр кім жағылдегі өзінің кәсібі, мынау негізгі кәсібі жағылдегі балық шаруашылығымен айналысып үйретуге соған бағытталып отыр. Ең бірінші басты кезекте мынау өсірудің әдісін, тәсілін барлығын үйреніп, өзінің кәсібін бастау керек. Оған барлық мүмкіндіктеріміз қаралған. Яғни оқытатын мұғалімдер де, жаңағы айналысатын кәсіппен айналысатындар, жаңағы балық шаруашылығы мамандары да бар, барлығын толығымен үйретеміз. Қай жерден балықты да қалай сатып алып, жаңағы қалай өсірудің де технологиясын да, оның өсіруін де, қандай дәрі дәрмектер қолданылады, қандай жем берілетін, оның барлығы қаралған. Сонымен қатар оны егер балықпен айналысамын деген кәсіпкерлер болса, оған жер учаскелерінде бөлу ол да қаралып отыр. Каналдардың бойынан жер учаскелерін алып, кәсібін бастап, ол шикізатты өткізуде проблемамыз. Ең бастысы осы кәсіпті, яғни мынау қолға алып, біздің мақсат, яғни мынау импортталатын, мысалы бізге импортталып келетін тауардың санын азайтып, өзімізден өндіріп экспорттың көлемін арттыру. Мемлекет тарапынан бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында балық өңдеу зауыттарына инфрақұрылымдар жүргізілген, яғни жол, су, свет, канализациялық құрылыстар жұмыстары жүргізілді. Ол кәсіпорындарға жеңілдетілген несиелер бағдарламалар аясында несиелендіру берілді. Барлық кәсіпорындарға сәйкесінше өкімет мемлекет тарапынан қолдау білдірілген инфрақұрылым жеңілдетілген несие. Енді сонымен қатар мына субсидиялау мәселесі де қолға алынып жатыр. Экспорттың көлемін арттыру, соған сәйкес жаңағы біз аудан бойынша жаңағы тиісті жұмыстарды жүргізіп, енді ол бағытта да адамдар өзінің кәсібіне үйреніп келе жатыр. Мысалы былтырдан да басталды, биыл да бір екі үш кәсіпкер айналысып,
көлем ұлғайып келе жатыр бұл бойынша да. Енді алдағы уақытта біздің мақсат осы балықты түпкілікті 10 мың тоннаға дейін өндіру мақсатымыз алға қойғанбыз. Соған жұмыс істеп жатырмыз. Әлемде екі сұрықтың көлемі үлкейді өте қолданыңыз қой, жалпы өткен жылдың тесті мерзімімен салыстырғанда қанша пайызға артты екі сұрықтың көлемі? Бізде мынау өнеркәсіп көлемі өзіңізге белгілі, мынау Шардара су қоймасы өнеркәсіп көлемінің негізгі индексіне де ол әсер етеді. Ол бірақ Шардара су қоймасын төмендегенімен де бізде өңдеу өнеркәсібінің көлемі төмендемеген. Соответственно, біз мынау экспорттың көлемін осы өңдеу өнеркәсібімен артып келе жатырмыз. Мынау біздің негізгі мақсат алыс жақын шетелдер, ең басына Евроодақ дейді, Ресей Федерациясы, Израильге де балық өнімдерін жібереміз. Басқа көптеген елдерге, барлық 20-дан астам елдерге осы балық өнімдеріміз экспортталады. Мұздатылған балық, ысталған балық, филе судака, филе сазана дейді ғой. Сосын копченый жаңағы ысталған суытылған жаңағы балық өнім түрлері жіберіледі, экспортталады. Экспорт көлемі артып келе жатыр. Осы сәйкесінше мынау өткен кезеңмен біз өңдеу өнеркәсібін 4 миллиард теңгеден асырғанбыз. Нақты көлем индексі 102%-ден асты. Жалпы 8300 кәсіпкеріміз бар, ауданда оның 5500-дей шаруа қожалықтары, 2000-нан аса жеке кәсіпкерлер, 300-ден аса заңды тұлғалар тіркелген. Оның негізгі 98%-ден астам іс-әрекеттегі кәсіпкерлік субъектілер, яғни ол бойынша іс-әрекеттегі субъектілер бойынша біздің аудан жоғары көрсеткіште, яғни мынау тіркелген субъектілердің 98% астамы жұмыс істеп тұр деген, яғни есебін тапсырып жұмыс істеп тұр деген көрсеткіштеміз қазір. Статистикаға жүгінсек, Шардара ауданы бойынша 8300 кәсіптік нысандар бар. Мұның ішінде президент айтқандай, масылдық көңіл күйден арылып, өз қаржысы есебінен кәсіп бастағандар көп ақ. Сонымен қатар, өткен жылы аудан көлемінде 3 азамат бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында грант иегері атанып, бүгінде жоспарын жүзеге асыруда. Ендігі жерде Шардара жағалауына келушілер үшін жайлы жағдай жасау жоспарға енген, яғни туризм саласын дамыту басты мақсат. Енді айтып жаңалықтарда айтып кеттім ғой. Жалпы 8300 кәсіпкер саны бар. Ол әркім өзінің 2000-нан аста жеке кәсіпкерлер бар. Әркім оның өзінің ісін бастап жатыр. Қазір тұрғанда өз қаражат есебінен, несие есебінен, басқа да мынау кредиттік ұйымдар есебінен, грант есебінен де бастап жатқан кәсіпкерлер бар. Ол біз мысалы қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы бар, мынау ұлттық жоба қабылданған жобалар бар, соған сәйкес кәсіпкерлер қазір несиелендіру барысында да құжаттарын да рәсімдеп жатыр. Қазіргі таңда біз мысалы қарапайым заттар экономикасы бағдарлама басталғалы бері біз аудан облыс деңгейінде екінші орындамыз. Осы бағдарлама аясында біз ең көп несие алғандардың бірінде ауданға саналамыз. Енді кезекте ұлттық жоба бағдарламасы аясында қазіргі несиелендіру бойынша да кәсіпкерлерді несиелендіру жұмыс жүргізіп жатырмыз. Өткен жылы қанша азамат қайтарымсыз гранттқа ие болды? Өткен жылы бізде Шардара ауданында бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасымен 3 азамат грантқа ие болды. Оның жаңалдегі облыста өткізіледі ол грант. Одан кейін осы ауданнан қатысып былтырғы жылы 3 азамат, алдыңғы жылы 2 азамат, соның жылда 2 азамат, 16 жылда 2 азамат ұтып келді. Былтыр енді 3 азамат ұтты. Биылда жобамыз көп, құжаттарымызды өткізіп жатырмыз. Енді одан да көп аламыз деген ниеттеміз.
Бұл жерде мынау грантты алғаннан кейін, грантты жеңімпаз атанғаннан кейін өзінің міндеттемелері болады. Сәйкесінше ол міндеттемелерін орындамаса, оның ішінде міндеттемелер жұмыспен қамту, жаңа ли орнын ашу, тиісті мынау салық төлемдерін төлеу және де басқа да талаптар бар. Сол талаптарды орындауға, ол талаптарды талаптарды сәйкесінше мынау ереже бойынша мынау даму кәсіпкерлік қолдау қоры бар, солар келіп тексере алады. Олар келіп отчетын қабылдайды, есебін қабылдап, соларға есебін өткізеді. Егер сәйкесінше ол грантты дұрыс емес мақсатқа пайдаланып есебін тапсыра алмаса, онда сәйкесінше тиісті шаралар көріледі ол кәсіпкерге. Қазір бүгін таңда грант әлі басталған жоқ, бірақ 20-дан астам өтініш берілді. Былтырдың өзіне мысалы 10 адам өтініш берсе, оның үшеуі жеңімпаз атанған, ал биыл 20 адамға өтініш беріліп жатыр. Яғни бұл өзінің сәйкесінше оның құжаттары бар, рәсімдеу құжаттары, соларын торлап жатыр, бизнес жоспарынан бастап, және басқа да құжаттары бар, соларын рәсімдеп, осы алдағы өткізілетін грантқа қатысуға ниеттеміз. Негізгі бағыт өз грантқа сәйкес инновациялық жоба деп көрсетілген өрді, яғни бір кез келген азамат қатыса алады, яғни өзінің инновациясы болу керек әр жобаның. Комиссия алдында ережеге сәйкес өзінің инновациялық кез келген бағыттағы өзінің жаңалдегі жобасын қорғап шығу керек, ол дәлелдеп сөйтіп мақсатын көрсетіп комиссияның алдында өзінің жобасын қорғап жеңімпаз атануға болады. Оған қосымша жаңағы егер түсінбеген жағдай болса, біз толығымен түсіндіріп, біз осы жерде жәрдем беріп, мына кәсіпкерлік қызмет көрсету орталығы бар, құжаттарын рәсімдеп, бизнес планнан жоспарынан бастап барлық құжаттарын өткізгенге дейін біз жәрдем береміз. Жыл сайын кәсіпкерлік нысандардың ашылуы, мынау шағын және орта бизнестің дамуы, ол сәйкесінше статистикалық көрсеткіштерде көрінеді, олар есебін тапсырады. Соған сәйкес статистикалық көрсеткіште өзінің есептері, кәсіпкерлер өзінің есебін тапсырады. Соған нәтижесінде біздің көрсеткіштеріміз өткен жылы жақсы көрсеткіштерге шықты. Биыл да жоспарымыз бар, одан жетуге. Айтып отырмын жаңа, 98% бізде жұмыс істеп тұрған кәсіпкерлік нысан, жаңа 8300 кәсіпкер нысан. Ол жыл сайын өсіп келе жатыр. Мына грант алу есебінен, несиелендіру есебінен кәсіпкерлердің саны артып келе жатыр. Сәйкесінше мына өндірген өнімі, көрсетілген қызметі ол артуда. Ол есептері статистикада көрінеді. Мынау алдағы жоспарымыз, жаңалдегі бізде мынау туризм бағыты бар, қолға алу керек қажет, яғни мынау қазір жағажай туризмі іздейміз, су қойма жағалау 245 гектар жер учаскесі бөлінген, ол бағытта да мынау туристер санын арттыру, яғни туризм санын қызметін көрсетуді санын арттыру, қонақ үйлер қызметтерін санын арттыру бойынша да жаңағыдай біз тиісті жұмыстарды атқаруымыз керек, атқарып та жатырмыз. Сәйкесінше мынау туристік нысандар биыл ашылып жатыр, қонақ үйлер салынып жатыр. Одан туризм саны Шардарада артады деп жоспарлап отырмыз. Жағажай туризміне біз жоба сметалық құжаттаманың барлығын әзірлеп, облыстық басқармаға ұсынып, тиісті сараптамалық қорытындылар алынып, инфрақұрылымына тапсырыс берілген құрылыс жұмыстарына. Одан бөлек қарап отырмай, біз мынау кәсіпкерлердің, аудандағы кәсіпкерлердің сәйкесінше қолдау білдіріп, мынау қонақ үйлер салу, өзінің жеке аквапарктер салу, демалыс аймақтарын салу, соның бойынша да жаңағыдай несиелендіруге, олардың құжаттарын рәсімдеп беруге де жұмыс жүргізіп жатырмыз. Негізгі мынау 245 гектар жер учаскесі, я туристік аймаққа деп орман қорынан алынған ол жер. Сәйкесінше оның құжаттарын барлығы облысқа тапсырылған. Алдағы уақытта енді қаржыландыру жоспарын күтудеміз.
Өткен жылы Шардара ауданында бақша дақылдарының көлемі 11 мың гектарға жеткен алайда, мақта бағасының күрт қымбаттауына байланысты, биыл шаруалар қауын қарбызға қарағанда мақтал қабының көлемін ұлғайтқан. Сонымен қатар, бір жерден 2-3 өнім алу жобасы бойынша аудан көлеміндегі 700 гектар жерге түрлі дақылдар егіліп, бүгінде бірінші өнімді алуға дайындық жасалуда. Ал президент тапсырмасына сәйкес ауыл шаруашылығы техникаларының қанша пайызы жаңарған, жылыжай кешендеріне қатысты қандай мәселе бар. Бұл туралы арнайы мамандармен сұхбаттасып қайтқан болатынбыз. 2021 жылы елімізде қуаңшылық жағдай біршама шаруаларға қиындық тудырғаны белгілі. Дәлірек айтқанда, егіннің ебін тапқандар судан таршылық көрсе, төрт-түлік санын көбейтуді көздегендер шығынға батқаны жасырын емес. Ағымдағы жылы кеткен кемшіліктердің орнын толтырып, суды көп қажет етпейтін өнімдерді егу және мал азығын еселеп дайындауға баса назар аударылған. Мәселен, Шардара ауданында биыл төрт-түлік азығы мен мақта алқабының көлемі ұлғайтылса, керісінше күріш алқабы айтарлықтай азайған. Сонымен қатар аудан көлемінде 6 гектар жерге жылыжай кешенін салып, қияр қызанақ өсіру қолға алынған. Енді аудан бойынша ағымдағы жыл 57.800 гектар жерге ауыл шаруашылығы дақылдарын орналастырамыз деп межеледік. Бүгінгі күнге дейін біз ауданда жаздық арпа 1,5 мың гектарға, күздік бидай 1,800 гектарға, жаздық жоғары 4,000 гектарға, көкөніс 600, күріш 600 гектар, дәнді жүгері 3,350 гектарға, сүзден жүгері 4,100 гектар, картоп 250 гектарға егілді. Сонда қазіргі кезде бақша егу аяқталған жақындап қалдық, машты егу басталды 670 гектарға, және мақтаның кеше жауын шашынан шықпай алып қайтадан егістік жұмыстар жүріп жатыр. Одан бөлек қазіргі жоңышқа бірінші орағы басталып қызғын орылып жатыр. 19 мың гектар жерде жоңышқалықтың 15 мың почти 16 мың гектар егілді, орылды. Енді 75 мың тоннадан артам қазір жоңышқа дайындалды. Одан бөлек дала табиғи шөптерді орып болды. Қазірге дейін 28,5 мың тонна даланың шөбі табиғи шөптер дайындалды. Қысқа дайындық жұмыс қазірдің қолға алынып жатыр. Нәсіп болса бір екі аптаның көлемінде мына бидай арпамызды орамыз ба деген алғашқы сонда жоспарлап отырмыз. Нәсіп болса осы маусым айының ішінде 70-80% біздегі масақтың дән дақылдар орнатын болады. Ол енді жыл бас былтырғы қуаңшылыққа байланысты жыл басынан бері ауыл шаруашылығы министрлігінің су ресурстар комитетінің талай сосын ары қазгидромет хаттар келіп түсті. Бірақ шаруалар ескерту жөнінде мысалы су қиын баратын жерлерге, биік жерлерге, еңкеш жерлерге екпеңіздер дегендей солардың барлық шаруаларын түсіндіру жұмыстарын жүргізу арқасында қазір өзі шаруалар өзі ойлағандай дақылдардың бәрі егілді. Негізі қазіргі есеппен былай мәліметтерге жүгінетін болсақ, былтыр осы күнге дейін мына біздегі Шардара су қоймасында қазіргі бүгінгі таңда дайындалған су былтырға қарағанда 710 миллионға артық осының арқасында. Қызғын майса каналына күнделікті қазір біздің ауданға 20 метр куб су жіберіліп жатыр. Қазіргі күні бүгінгі таңға дейін әлі су тапшылығы бойынша ешқандай шаруалардыңда наразылық не болмаса бір себепсіз нелер болып жатқан жоқ, орын алып жатқан жоқ. Қазір бүгінгі таңға дейін су мәселесі бойынша ешқандай бір шиеленіс не болмаса бір түсінбеушіліктер туындап жатқан жоқ. Енді былай есептеп көретін болсақ, былтыр біз 11 мың гектар жерден артық гектар жерге қауынға бақша өнімдерін еккен тұғынбыз. Биыл ол енді сәл сәл көлем азаяйын деп тұр. Біз енді барлығы 3,5 мың гектарға азайын деп жоспарлап отырмыз. Себебі мына өзіңіз білесіз, былтырғы ана мақта бағасының күрт қымбаттағанынан шаруалардың жағдайы да жақсы әсер етті де. Осының есебінен қазір ана бақшаны азайтып шаруалар мақта егісіне кірісіп жатыр. Енді былтырғы ана мақтаның өзі 3-4 мың гектарға артық егілейін деп тұр қазір біздің есеп бойынша. Ертең біздің мына аудандық статистика басқармасына тапсыратын 4 ауыл шаруашылығы деген есебіміз сол есепті нақты цифра шығады. Қазір мен болжаммен айтып отырмын, себебі 3,5 мың гектардай бізде бақша аз болады да оның орнына мақта көбейеді. Мына бағаның жақсы болуы, енді өзіңіз білесіз ғой, бәрі адам диқанда ауыл шаруашылығы тауар өндірушісі өзіне пайдалы, өзіне пайдалы зат деген өзіне сол сияқты мына экономика жағына тиімді осы мақта болған соң соған көп кірісіп кетті мақта. Қазір енді қазір майқұдықта егу аяқталып қалды. Кешегі жауын шашынға байланысты бір екі жерлерді қайта егу болмаса басқасы аяқталды есебі болып тұр мақтаның қазір.
Biz de jılжай ағындағы жыл 6 гектар жерге аудан бойынша жылжай шаруалар ектіп, оның барлық ауыл округтерінен де 35 сотықтан 1 гектарға жетпейді. Көбірегі осы Шадыра қаласында 2-2,5 гектар жерге де жылжай отырғызылды. Енді одан бөлек бізде мына тамшылы суару әдісі қолдану арқылы 350 гектарға енгізуіміз керек еді. Бүгінгі күнде соның барлығы енгізіліп, тамшылы суаруды қолға алынды. Үшінші мәселе жаңбырлатып, бірінші рет жаңбырлатып суару әдісі қолға алынып, Достық ауылы округінде 40 гектар жерге жоңышқалықтар жаңбырлатып суарылып жатыр бүгінгі күнде. Суды мына экономикалық мақсатында, тежеу мақсатында суды ысырапына жол. Қанша бүгін сатылды? Нәрсе болса ол саттың аяғынан басталады енді. Мысалы, аз қызанақ бізде қияр өнімдер ғой енді. Жылжайда егіліп жатқанда сол өнімдер басым көп дақылдағы. Енді пленканың астына егілген бақша өнімдері бар. Енді бақша өнімдері де енді осы бір аптаның көлемінде алғашқылар енді базы сатылымға шығып қалады. Енді мына жылжай байланысты да ол жалпы ауыл шаруашылығы, егін шаруашылығында үкімет тарапынан жеңілдіктер бар. Мысалы өзіңіз айтқанда минералды тыңайтқыш айтатын болсақ, кеше бастапқы кезде мысалы селитраның бір тоннасы 200 мың теңге болып еді, бір тоннасы бағасы. Қазір 160 мың теңге болып жатыр. Қазір енді мына барлығы енді қолдау кезет деген қазір электронды база арқылы заявка беріледі, сол арқылы заявка беріп, ауылдан әр ауылдан тасымалдау үшін оператор ұйымдастырылып тасымалдау алады өзінің берген сұранысына сәйкес. Аздап кешіңкіреп жатқандар да бар. Себебі бүгінгі таңға бізге ауданға қажетті 10 000 тонна минералды тыңайтқыш қажет болатын болса, қазіргі бүгінгі тасымал 1950 тонна. Бұл былайша айтқанда 20%. Шаруалар қажет, бірақ енді соның өзін алып келу сәл сәл қиындыққа, себебі ана құжаттарды рәсімдеу қиындасып кетті сәл былтырға қарағанда. Сол жағы сәл қолбайлы болып тұр қазіргі кезде. Былтыр өткен жылы мысалы 123 шаруа ауданда мына 2-3 өнім алумен айналысты, солар қол жеткізді. Ағымдағы жылы енді 700 гектар жерге біз осындай 2-3 өнім алу мәселесін қолға алғанбыз. Бүгінгі таңда бірінші өнім егіліп қойды, нәсіп болса ол осы бір жаңа айтқандай бір апта екі аптаның көлемінде өнім орнына бастайды, сонда босаған жерге олар екінші өнімді нәсіп болса орналастыратын болады. Бізде былай ғой, енді әр жердің өзінің осы аудандастырылған сол жерге сосын өзіне бейімдеу дақыл егілу керек қой. Біздің ауданда негізі мына қарқынды бау бойынша тапсырма берген 35 гектарға биыл егілді. Ол енді құтайы жақсы, жаман емес, жақсы. Бірақ енді масса көптеу не қылған, енді біздің жер жағдайымыз осы халықтың саны сезім түсінігі оған әлі бейімделген жоқ, ашығын айтқанда оның. Бізге қазір біздің диқандар нағыз мына майталманды мақта өндіру, күріш өндіру, жоңышқа егу, басқа да ауыл шаруашылығы, арпа бидай егу сол дағдыланған шаруаларымыз алған техникаларды соған бейімделген, алған жерлерімізді соған бейімделген. Соның барлығы мына инженерлеріне гидротехникалық құрылғылардың барлығы соған бейімделген, сонымен айналысып жатырмыз. Ауыл шаруашылығы саласын дамыту негізінде ықпалды адамдардың қол астында кеткен жайылым жерлерді халықтың иелігіне қайтару қажет. Бұл мемлекет басшысының тікелей тапсырмасы. Осының негізінде Шардара ауданы бойынша жер телімдері зерделену үстінде дейді мамандар. Сонымен қатар бір қуантарлығы, Шардара ауданы бойынша жыл санап төрт түлік саны еселену үстінде. Енді ауданда жалпы алғанда бізде жайылым жер барлығын ауданда арнайы жер қоры мен орман қорын жерімен есептеген 9 000 000 гектарға жуық жер бар. Оның енді көпшілігі сол орман қорының жерлері. Орман қорының жерлерді орман кодексінің заңдарына сәйкес шаруалар пайдаланып жатыр, оны да уақытшалық жалға алып. Одан бөлек мына ауданның арнайы жер қорындағы жерден жер алған шаруалардың барлығы малын өсіріп келеді. Бүгінгі таңға дейін айтатын болсақ, осы ағымдағы жылдың 4 айдың қорытындысымен ауданда мүйізді ірі қара 58 593 басты құрайды. Қой мен ешкінің саны 249 867 бас, жылқы 15 646 бас, түйе 3 168 бас, құстар және 48 316 бас құрайды. Бұл олай есептегенде былтырғы деңгейге есептегенде артық мал басы бар. Одан бөлек мына шаруаларға мысалы өздерінің сұраныстарына байланысты қазір жер кодексі заңына сәйкес конкурстар ұйымдастырылып, жайылым жерлер конкурс арқылы беріліп жатыр. Президент айтқанда жалпы ықпалды адамдардың қол астына кеткен жайылым жерлер бар ма?
Bu mesele как раз президентimiz айтқан тапсырмасы сәйкес бұл жұмыстар қолға алынып, солар қазір зерделеу жұмыстары жүргізіліп жатыр ауданда. Анықталғаны қазір оны зерделеп жатыр, зерделеудің нәтижесі бойынша ақпарат айтатын боламыз. Ауыл шаруашылығындағылар жоғары көрсеткішке өндіріп жатқан кәсіпкерлер бар. Айтатын болсақ, мысалы Алатау Батыр ауыл округінен Панафидин Дмитрий деген сосын Сейдлаев Жолбарыс деген жігіттер. Sosun ana dedik warm basar, sosun ana şu anda kavlan koşuydu alı okurken, so ciktir yanda başka bir örnek bunu örnek koşuydu, mal basın okta asıldandır o için mal bası kuvveti o için de yet süt mal önümden öndür o için de çok arada bir kolcet kızıp başka bir örnek bulup bilecektir. Yani cak yıldan yılga yanda onun takı var. Onlarla жағдай жылдан жылға мына жас қазіргі кәсіпкерлер де осы мал шаруашылығы саласына қатты көңіл бөліп, олар да осы жұмыстарды қолға алып жатыр. Мына мал шаруашылығы мемлекет тарапынан жылда субсидия әрине беріліп жатыр. Олар асылдандырғаны үшін беріліп жатыр. Ана өндірген өнімнің килограммы, литрі үшін беріліп жатыр. Ондай жолдан бөлек мына жұмыспен қамту орталығына еңбек бағдарламасы арқылы тағы 3 миллионнан 5 миллионнан осы мал шаруашылығын дамытуға мына жас кәсіпкерлерге көмек беріліп жатыр. Шыны керек, бір кездері ауыл аймақтардың көбінде шаруалардың ісіне жарап тұрған техникалардың тозығы жеткенін көзіміз шалатын, тіпті мұны тиісті басшылар да жоққа шығармайтын. Қазіргі таңда президенттің тікелей пәрменімен ауыл шаруашылығына қажетті техникалар жаңарып, шаруалар ісін өрге дөңгелетуде. Енді кейінгі жылдарда біздің ауданға ауыл шаруашылығы техникалар лизинг әдісімен шаруа көптеп алуда. Осы айтар болатынымыз, былтырдың өзінде 100-ден артық техника лизинг жүйесімен алынды. Қазіргі осы 4 айдың қорытындысымен қазір 47 дана лизинг арқылы техника алынды. Одан бөлек тағы қазір мына өтініш берген жігіттердің осы алшағы техниканы алуға лизинг қаралып жатыр олар. Алу көрсеткіші өте жоғары қазір алшағы техникаларды алу. Енді соңғы қазір былай 4-5 жылдық 30-40% техника жаңарып қалды Шадыр ауданында. Пайыз бір есептейтін болсақ 4-5 жылдың көлемінде. Кейінгі жылдарда осы мына үкімет мына лизинг арқылы беріп отырған жүйесі арқылы көп қызығушылық тудырып шаруалар енді түсінді. Оның үстіне мына лизингке берген соң тағы 25% үкімет тарапынан субсидиялар да бар, соның қызығушылық өте көп жоғары болып жатыр қазір ауданда. Техника алынып жатыр. Бүгінгі күнге дейін жаңа айтқанда 47 дана алынды осы 4 айдың 5 айдың қорытындысымен жаңа техника бар лизинг жүйесімен. Одан бөлек тағы алып келген жігіттер енді қазіргі кезде техниканы алып келгенмен рәсімдеу сатысында жүріп жатыр. Рәсімделіп жатыр алған техникалар. Ол жағы тағы бар. Шардара ауданы бойынша 49 ағын су каналы бар. Мамандардың айтуынша, қазіргі таңда жекенің меншігіндегі 8 канал қайта жөндеуді қажет етуде. Бізде енді өзекті мәселелер айтамыз көп шыға береді ғой. Бірінші кезекте бізде мысалы Қызылқұм магистралды каналын бетондау жұмыстары. Қазіргі де ұзындығы 106 километр. Оның 27 километр союз кезінде, кеңес үкіметі кезінде бетондалған. Қалған жерлерді бетондау жер арқылы ол жерден судың мына батареяда жоғалу, батарея деп айтамыз, оны буланудан, жерге сіңуден ысырап болып жатыр. Мына шаруаға баратын су жүйелерде сол жағдайда болып тұр. Оны біз бірнеше рет мына депутаттар бастап, осы аудан активтері бастап, осы жоғары органдарға бәрін айтып жатырмыз. Біз бұл шешім табатын деп, табатын шығар деп ойлаймыз. Бізде барлығын есептеген ауданда 49 дана ағын су каналдары бар. Оның біреу республикалық меншікте, 48 енді коммуналдық меншікте, республикалық меншікте және жеке меншікте. Енді біздегі проблемамыз сол, жеке меншікте 8 каналымыз сол үлкен проблема болды. Себебі ана жеке меншік адам осы кезге дейін ана каналдың тозығы жеткен, оны жөндеуге күші жетпейді. Үкімет тарапынан ақша бөлуге болмайды, себебі жеке меншік болмаса өзі істеп беру керек. Осы мәселе енді егер мемлекеттік меншігіне қайтарып алатын болсақ, сонда бір жерден үкімет тарапынан ақша бөліп жаңағы ремонттау жөндеу жұмыстарын жүргізуге мүмкіндік болатын еді. Ағымдағы жылы енді көктемгі дала жұмыстарында үкімет тарапынан 320 тонна жағар жағар май бөлінді. Енді бұл жылғы бір бөлінген жақсы жағдайы былтырдан 4 айға бөлінетін болса биыл 6 айға бөліп ол шаруалар ыңғайлы болды. Қайта қайта жазудың арқасында осы ол жақсы болды. Бір қазіргі енді әркім мысалы ауылдағы шаруалар өздерінің сұраныстарына сәйкес
жанар жағармайды алып атыр. Әлі бізге бір бөлімге әлі бізге мысалы жанар жағармай алмай жетпей атыр деген әлі бізге шағым түскен жоқ. Жақсы алын таратылып атыр. Қазір екі оператор бар ауданда. Екі бірі 6 ауыл округі, бірі 5 ауыл округіде сөйтіп таратып атыр. Олар тізімдер беріп қойған құлына. Сосын әрбір алатын шара тауары, ауыл шаруашылығы тауары өндірушінің алатын көлемі белгілі. Қолдарында талоны бар, талон бойынша алып жатыр, талон жүйесі бойынша алып жатыр, жаңа жағдайда. Аудан көлемінде президент айтқандай өз қарысы есебінен іс бастауды көздеген азаматтар жетерлік. Тіпті бүгінгі таңда бір шамасы кәсібінің нәсібін табуда. Солардың бірі аудан орталығынан 80 шақырым жерде орналасқан Ақшеңгелді ауылдық округі. Аталған ауылда жеке инвестор есебінен мал бордақылау алаңдары салынуда. Сондай ірі қараны борлауға арналған азықтардың алқабы үлкейтіліп, жоспарлар жүзеге асуда. Кәсіпкерлік саласы, ауыл шаруашылығы саласы бойынша біздің биылғы жылы Шардара ауданы Ақшеңгелді ауыл округінде мына Қуаныш ес жауапкерлік шектеулі серіктестігі арқылы мына өз қаражат есебінен 1 миллиардқа 3 жылға жоспарланып отыр. Қазіргі таңда мал бордақылау алаңы. Мал бордақылау алаңында биылғы жылы 30% мал бордақылау алаңы бітеді. 3 ангар дейді былайша айтқан кезде құдай қаласа малдар жоспарланған, соған азығын дайындау үшін 175 гектар берілген, соның арпа, бидай, жүгері. Былайша айта кететін болсақ, 50 гектар арпасы, 60 гектар бидай, 20 гектар жүгері дайындалып атыр. Құдай қаласа алды, осы бір айдың көлемінде арпа мен бидай орылады. Енді қазіргі таңда басталған кездің өзінде 12 адамға жұмыс беріліп отыр. Бұл толығымен 3 жылда бітетін болса 85 адамға жұмыспен қамтылады. Ол кезде ауылдың 30%-на десек те болады. Жұмыс жүрген азаматтардың 30% жұмыспен қамтылады. Екі ауылды округте 600 шаруа қожалық бар. 600 шаруа қожалықтың Ағалтын елді мекенінде 380 шаруа қожалық бар. Соның бізде анау ірленбеген 5 гектар 10 гектардан болғаннан кейін шаруа қожалық төрағалары ол жұмыссыз деп есептелмейді. Оның бәрі жұмыссыз өз өзін қамтыған болып есептеледі. Сол себепті бізде жұмыссыздық есебі 30%-ға. Ауылда мысалға 4480 азаматтың 1100 жұмыспен 1100 жұмыспен қамтылатын болса, соның 70% қамтылып тұр да. Бізге негізгі бағытта ауыл шаруашылығы болғандықтан мақта дақылы, одан кейін бақша дақылы. Бақша дақылы Ресей Федерациясына сатылуда. Основной не бақша дақылы болғаннан біздегі бақша дақылы қарбыз бен қауын. Ендігі мысалға ол тек қана біздер қауым мен дарымызға тоқтап қалмаймыз. Біз бидай арпаны көбейтуге атсалысып жатырмыз. Өйткені ол суды көп қажет етпейді. Сол себепті біздер сол дәнді дақылға да өтіп жатырмыз. Біздер тек ауыл шаруашылығы болғанда тек неге қарап қалмаймыз. Қауым қарызға қармауымыз керек. Сол себепті мал шаруашылығы да дамуда. Қазір мысалға бізде мал саны жылдан-жылдан өсуіне байланысты, өздеріңіз де білесіздер, былтыр құрғақшылық болуына байланысты жемшөптер ауыл жалпы облыстың өзінде тапшы болды. Соған байланысты біздер түсіндірме жұмыстарының арқасында бидай арпаны биылғы таңға көбейттік. Былтыр мысалға 40 гектар бидай егілген болса, биыл 150 гектарға бидай арпамыз егілді. 7715 гектар егіндік алқап бар. Оның ішінде қазіргі таңда біздер жоспарланған жылдағы егіліп жүрген мақта саласында 800 гектар болатын болса, биыл 1140 гектар мақта дақылы егілді. Енді бақшамыз біз жылдағы жоспарланған 1500 гектар болатын болса, онда біз 2000-ға жақындайды деп жоспарлап отырмыз. Өйткені қазіргі таңның өзінде 1400 гектар қауын бақшасы егіліп қойды.
Жалпы жобаға 35 миллион теңге қаржы құйған Қуаныш ес шаруа қожалығының басшылығы алдағы уақытта еліміздің солтүстік өңірлерінен етті бағыттағы ірі қараларды әкелуді жоспарлауда. Алдағы 3-4 жыл көлемінде ет өнімдерінің сұранысын арттыру көзделген. Мындай осындай 5 ферма салынады. Бизнес жоспар бойынша әр фермада 100 бастан бордақлайтын орын болады. Және де бұл жерде жыл сайын 5 жылға арналған бизнес жоспар жылына 200 бастан деп арналған. Негіз 1000 басқа арналған еді. Соның несі енді айналып келгенде биыл 100 бастан басталады. Осы 5 жылға дейін 1000 басқа жетсетін жоспар бар. Біздің мекеменің несі, Қуаныш ес мекемесінің несі бизнес планы бойынша. И осыған және қосымша бізде әкелетін малдарымыздың несі осы Павлодар жағынан Әулекөл пародасынан тұқымнан алсақ деген бір ой отыр. Мына бірінші жоспар бойынша мына биылғы 100 басқа осы жерде мына алдына келген балдардың Әулекөл пародасынан осы жерде бір бағып көрсек. Если өнім дұрыстау беретін болса, оны сырттан әкелгенше осы жерде алғанымыз дұрыс болып тұр да, местный болады сонда. Бізде тек қана қазір жоспар ірі қара етті бағытта. Но енді 3 жылдан кейін өзі бизнес жоспарының несі бойынша 4-5 жылға қарағанда молочный не бар. Сүтті бағытқа. Оған енді көп бас қаралмаған, 100 бас қаралған. Соңымыз бар. И және де биылда осы 2 жылы 1,5 жыл болып тұр енді. 1,5 жылдың көлемінде биылғы осы сентябрь айына жоспарымыз бар. Карма цех алып кеп ішке орнатсақ. Сонда мынау жейтін малдың өзінің азығы өзінде болады да, өзімізден шығады, сырттан алынбайды. Сол жоспарға байланысты осы жердің әкімшілігінен, ауылы Ақшеңгелді округінің әкімшілігінен жер осы именно малға азыққа дайындайтын жер сұранған. Бүгінгі таңға 170 гектар жер берілген. Сол 170 гектардың ішінде арпа, бидай, жүгері және де жоңышқа егіліп жатыр. Бидайдың көлемі 50 гектар. Былай неғанда арпанікі 40 гектар, жүгері 40, жоңышқа 50 гектар. Қазіргі таңға егіліп, осы арпа мен бидай Құдай қаласа келесі айда орылатын жоспарлатып тұрмыз. Соған енді етен арпа бидай піскен екен, кармацық кесе, сонда жем өніміміз өзімізден шығады да. Осылайша мамандар ауыл шаруашылығы саласында ісін бастауға ниеттенген азаматтарға барынша қолдау көрсететіндерін жеткізді. Мақсат Тоқсанбай, Дулат Ергешбай, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі. Шардар ауданы бойынша жыл басынан бері 7 өрт оқиғасы орын алса, 2 суға кету жағдайы тіркелген. Нәтижесінде 1 жасөспірім тілсіз жаудың құрбанына айналған. Осыған байланысты аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің басшылығы аудан тұрғындарын тыйым салынған аймақтарда шомылмауға шақырды. Өз кезегінде 12 қызметкерден құралған суда құтқару сақшылары алдағы уақытта өз қызметтеріне кірісетінін мәлімдеді. Аудандық төтенше жағдайлар бөлімі басшылығының айтуынша тиісті жұмыс жоспарлары түзілген. Нәтижесінде бүгінге дейін 34 түсіндірме жұмыстары жүргізілген. Бірақ өкініштісі сол, қараусыз қалған балалардың каналға шомылуы тиылмай тұр. Салдардан жыл басынан бері 2 оқиға тіркелсе, оның бірінде 1 жасөспірім қаза тапқан. Жыл басынан бері осы судағы қауіпсіздікті адамдардың өлімін болдырмау мақсатында сонымен қатарынан жас балалардың суға шомылу кезінде қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында аудан әкімінің өзінің тиісті жұмыс жоспарына сәйкес судағы қауіпсіздік шараларын сақтау мақсатында жоспар түзілген. Сол жоспарға сәйкес бөлімнің өзінің шеңберінде алдын алу жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар рейдтік шаралар жүргізіледі судың шомылуға тыйым салынған орындарда. Бүгінгі таңда, қазіргі таңда 34 рет рейдтік іс-шаралар жүргізілді. Қауіпсіздікті жаңағыдай сақтау бойынша билбордтар ілінді ауылдық округтерде, судың жағалауларында, магистралды каналдың бойында жаңағыдай гидротехникалық тыйым салынған аумақтарда
суға шомылуға тыйым салу белгілері орнатылды. Қаланың ішінде 13 дана, ауылдық округтерде 7 дана тыйым салу белгілері орнатылды. Аудандық төтенше жағдайлардың алдын алу және жою мақсатындағы төтенше жағдайлар алдын алу жою комиссия отырысы өткізілді. Сол комиссия отырысында осы суда қауіпсіздік мәселесі қаралды. Сол мәселе бойынша жергілікті атқарушы органдарға, полиция бөліміне, білім бөлім басқармаларына, жағдай, денсаулық ұйымдарына осы іс-шара бойынша тапсырмалар берілді. Атап айтатын болсақ, жыл басынан бері қазіргі таңда екі рет аудандық телевидениеде сөз сөйленді, бір рет облыс телевидениеде осы сұхбат берілді, осы судағы қауіпсіздік сақтау мақсатында. Сонымен қатар жас өспірімдермен түрлі іс-шаралар өткізіледі. Кеше мынау 1 маусым балалар күніне арналған өзіміздің тұңғыш президент саябағында үлкен іс-шара өткізілді. Ол жерде жас өспірімдерге, балаларға қауіпсіздік сақтау мақсатында жадынамалар таратылды, плакаттар ілінді. Мынау өрт сөндіру қызметінің, суда құтқару қызметінің автокөліктері мен құрал-жабдықтарын көрсету көрмесі өткізілді. Бұл жұмыстар әлде де судағы қауіпсіздік қамтамасыз ету мақсатында суға шомылу маусымы біткенге дейін жалғасын тауып отырды. Сонымен қатар мынау жас балаларға, ата-аналарды жаңағыдай көзінен таса қылмау, жаңағыдай оларды жалғыз қалдырмау, тыйым салған аймақтарға шомылуға рұқсат етілмеуі бойынша рейдтік шаралар жүргізіледі. Одан басқа жаңағы тұрмыстағы жаңа қауіпсіздіктер сақтау бойынша, ол білесіздер, жаңағыдай құдық болсын, септик болсын, сондай жерлерде де орын алып жатады. Ол жерде де қауіпсіздік қамтамасыз ету аса назарға алу керек. Ол бойынша да жаңағыдай тұрғын үйлерде біздер өзіміздің жоспарымызға сәйкес үгіт насихаттар жүргіземіз. Сонымен қатар қазіргі таңда мынау жергілікті атқарушы органмен бірлесе жүргізген іс-шаралар барысында бассейндер салу, жаңағыдай балаларға арналған шомылуға рұқсат етілген орындарды ашу жұмыстары жүргізіліп отыр. Айтатын болсақ, мынау қала аумағы шетінен коммуналдық пляж ашу жұмыстары жүргізіліп отыр қазіргі таңда. Мынау біздің Шардара ауданының құтқару бөлімшесіне арналған құтқару бекеті құрылыс жұмысы аяқталып отыр. Енді бұйырса ашылады деген ниеттеміз. Мына полиция бөлімімен 300 Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 364-ші бабына сәйкес 4 адамға жаңағыдай ескерту берілді. Шомылуға рұқсат етілмеген жерге жүргендігіне байланысты сондай жұмыстар да атқарылып отыр. Енді судағы жағдайлар бойынша былтырғы жылғымен салыстырғанда едәуір төмендеген. Былтырғы жылы 4 адам қаза болса, биылғы таңда 1 адам болып тұр суда. Жалпы судағы көп жаңағыдай себептері, жаңағыдай орын алатын жағдайлары сол ата-аналардың жас өспірімдерді назардан тыс қалдыруы, рұқсат етілмеген жерлерге шомылу сондайдан болып жатады. Бұл Қазақстан ауылында Алатау Батыр округінде Қызылқұм магистралды каналында шомылып жүрген жас өспірім 2007 жылғы бала суға батып кетті. Сол да жаңағы ата-ананың назарынан тыс қалған. Жаңағыдай белгі орнатылған ол жерде, жаңағыдай қауіпсіздік тыйым салынған белгі, шомылуға тыйым салынған. Өкінішке орай сондай жағдай орын алды. Президенттің пәрменіне сәйкес бүгінде техникаларымыз заман талабына сай деген бөлім басшысы жыл басынан бері 7 өрт оқиғасы орын алғандығын жеткізді. Абырой болғанда адам шығыны тіркелмеген. Дегенмен аталған көрсеткішті өткен жылдың тиісті мерзімімен салыстырғанда төтенше жағдай біршама төмендеген. Жыл басынан бері өрт оқиғасы, жыл басынан бері қазір айтатын болсақ 7 өрт оқиғасы тіркелді. Одан материалдық шығындар, жаңағыдай құтқару жұмыстары жүргізілді, келтірілді материалдық шығындар. Өрт кезінде зардап шеккендер, қайтыс болғандар орын алған жоқ. Енді біздер
осы бөлім тарапынан жергілікті атқарушы органмен жаңағыдай өрт сөндіру бөлімімен құтқару бөлімшелерімен біргелікті рейдтік іс-шаралар жүргіземіз. Аралаймыз құтқару бөлімшелерін тыйым салынған орындарға, жаппай шомылатын орындарға барып, жаңағыдай кезекшілікке қоямыз. Сонымен қатар бақ құралдарында жаңағыдай үгіт-насихаттар жүргіземіз, әлеуметтік желілерде жұмыстар жүргіземіз. Қазіргі таңда біздер мынау білім бөлімі мекемесінің директорларымен арнайы өзінің әлеуметтік желі ашқанбыз, WhatsApp желісінде. Сол әр желіде, сол жерде жаңағыдай қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында бейнероликтер жолдап отырамыз, жадынамалар жолдап отырамыз, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отырамыз әрқашанда. Біздер енді төтенше жағдайлар бөлімі болып табылады. Біздің жалпы жұмысымызға тоқталатын болсақ, біздер азаматтық қорғау саласындағы азаматтық қорғаныс және өрт қауіпсіздік саласында бақылау және қадағалау жұмыстары, төтенше жағдайлардың алдын алу және жою комиссия жаңағыдай несі болып табыламыз, жаңағыдай хатшысы ретінде жаңағыдай алдын алу жұмыстарын жүргіземіз. Бөлімде бес қызметкер бар, соның ішінде басшыны есепке алғанда бір жаңағыдай қызметтік автокөлігіміз бар. Қазіргі таңда бізде қосымша жергілікті атқарушы органмен жұмыстарын ұйымдастыру арқасында тағы да бір автокөлік алып отырмыз, жеңіл автокөлік. Бізде жақында аға анықтаушы деген бір жаңағыдай лауазым қосылды. Сол кісіге қажетті құрал жабдықтарды әкімшілікпен бірлескен түрде алу жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Ұсыныс беріп жаңағы өрт сөндіру бөлімінде енді арнайы техникалар, төрт арнайы техника бар. Соның ішінде бізде жаңағыдай төрт автокөліктің ішінде ең үлкені жаңа КамАЗ автокөлігі бар. Оның жаңағыдай өзінің өрт сөндіру мүмкіншіліктері өте орасан. Кез келген аудандағы болып жатқан өрттерді өз күшімен сөндіруге жетеді, былайша айтқанда өрттерге. Қосымша енді нелер болып жатса, біздер қосымша жібереміз басқа. Шардара ауданында одан басқа бізде қазір Алатау Батыр округі жаңа Қазақстан ауылында тағы да бір өрт сөндіру бекетіміз бар. Ол жерде де екі арнайы өрт сөндіру автокөлігі бар, 18 қызметкер бар. Аудан тұрғындарына айтатыным, мынау құрметті аудан тұрғындары, ата-аналар, мынау шомылу маусымы қауіпі кезең басталды Шардарада. Жалпы балаларды көзден таса қылмаңыздар, арнайы белгіленген орынға барып шомылыңыздар, тыйым салынған орындарға шомылмаңыздар, балаларыңызды апармаңыздар ол жақтарға. Мынау Шардара ауданында мынау өте қауіпті гидротехникалық құрылыстар бар, барлықтарыңа белгілі. Сол жақтарға да бармауға сіздерге ұсыныс айтамыз. Балаларды тұрғын үйде де жалғыз қалдырмаңыздар. Жан жақта құрылыс болып жатыр, әртүрлі жаңағыдай септик болсын, жоғары қабаттағы терезелерге де мұқият болыңыздар. Болатындай болса терезелерге блокиратор қойыңыздар. Өте жаңағыдай мұқият болыңыздар. Мынау біздердің жіберіп отқан әлеуметтік желі болсын, жаңағыдай бақ құралдарында жіберіп отқан қауіпсіздік ережелерімізге назар салсаңыздар дейміз. Шомылу кезеңінде жаңағыдай дамбалардан, қайықтардан секірмеуге, арнайы белгіленбеген жерге, қадағаланбаған жерге бармауыңызды сұранамыз. Бүгінде жергілікті жердің азаматтарынан құралған арнайы топ суға шомылу маусымына дайындықтарын пысықтауда. Яғни суда құтқару қызметіндегі азаматтарға арнайы ғимарат салынып, қажетті құрал жабдықтармен қамтылуда. 10 жылдан астам құтқару қызметінде жүрген Асқар Қанділлаев аталған саланың қиындығы мен қызықшылығына тоқталды. Осы мынау биыл 2022 жылдан бастап бізде Шардара ауданында екі оқыс оқиға орын алып отыр. Біреуі жәнде Алатау Батырында 2007 жылғы бала, және күні кеше жетісай Мақтарал ауданында тоже екі әкесі мен ұлы суға кетіп жатыр, оқыс оқиға орын алып жатыр. Сол мамандарды біз жедел құтқару жасағында 14 бала сүңгуір қызметінде жұмыс атқарамыз. 112-ден бізге Түркістан облысында
оқыс оқиға байланысты хабарлама 112-ден түсіп, соған шұғыл түрде және оқыс оқиға болған жерге барып, өзіміздің жәндегі судың астында жұмысымызды әрекет етіп, батқан адамдарды судың мәйітін алып шығып, қызметімізді жасаймыз. Сол себепті мынау биылғы маусым айына қарағанда мынау биыл жазда өте мынау қанша жылдан бері тек жас өспірім балдар суға кетіп жатыр. Сол жас өспірімді балдарды сәл жағажайда үлкен ересек адамдар жәндегідей қарап қадағалап жүрсе, онда осындай оқыс оқиғалар болмайтын еді деп ойлаймын өзім. Жылына қанша оқиға орын алады? Мысалға жылына оқиға орнағанда әр жылы әртүрлі, мысалға бір шілде бір жаз айында мысалы күннің ыстығына байланысты, ауа райына да байланысты. Ауа рай мысалға былтырдың өзінде ауа рай күн ыстып 38 градус 40 градус болған кезде жыл оқиғасында мысалға 20-дан астам оқиға орын алып жатады. Мысалы мына Түркістан облысының өзінде, мына Жетісай ауданында, Арыс, Сарыағаш абайында и өзімізде мына жерде ауыл төңіректері бар. Мысалы Комсомол, Ұзыната, жәндегі Алатау батырларының өзінде Қызылқұм каналдарында оқыс оқиғалар орын алып жатады. А барсақ бұл жерде тек бәрі жасөспірім балдар, оқушы балдар. Асылында сол оқушы балдар суға кетіп жатқан. Көбісінде бізде және барған оқыс оқиға барған жерлерде жасөспірім балдар суға кетіп жатыр. Қараусыздықтан, әке шешенің қараусыздығынан, үйдегі тәрбиенің несінен әндегідей балашаға суға кетіп жатыр. А биылдың өзінде мысалы біздің Түркістан облысымызда 15-ке жуық тіркеліп қойды уже. А Чадыра ауданында мынау кешегімен уже екінші оқыс оқиға болып жатыр. Енді осы құтқару қызметіне қатысты көптеген шағымдар да түсіп жатады ғой. Жалпы енді осы өзіңіздің қызметіңіздің қиындығын алып тұрсыз. Бізде асылым қиындықтар енді шағымдар көп түсіп жатады. Ол дұрыс айтасыз, шағымдықтар көп түсіп жатады бізде. Мысалға енді оқыс оқиға барған жерде, әсіресе оқыс оқиға барған жерлерде мысалы ағайын туыстары, бауырлары қатты жәндегідей біздің жән сүңгүрлік әріптестерімізге, өзімізге қатты қысым көрсетіп, жәнде сендер судың астында әшейін жүресіңдер, іздемейсіңдер, жандарың ашмайды деп жәндегідей қысым жасап, балдарға жұмыстарың әше көрінбейді сендердің деп, біздерді жәнде суға қанша түсіп жатсақ та, қанша іздеп жатсақ та, оларда сыртта тұрған адамдарға вообще көрінбейді. Сол себептен жәндегі сендердің жұмыстарың әшейін жүресіңдер, іздемей жүресіңдер, жандарың ашмайды деп. Одан кейін көбісі ойлайды, мысалы сүңгүр болғаннан кейін, ол біз бұрыннан келатқан сөзді, вадалаздар және сүңгүрлер судың астына жәндегі нені мәйітті байлап қойып қояды деп ойлайды. Көбісі байлап қойып қояды и одан кейін өздері іздемей жүреді деп ойлайды. Негізі ол ондай емес, ол бұрыннан келатқан сөз. Көбісі сондай жәндегі қысым көрсетіп жатады, мысалы іздесеңдер дұрыстап анау мынау деп. А бірақ самым деле мына құрғақ пен судың асты бөлек нәрсе. Ол судың астында жүру бөлек нәрсе, ана құрғақта жүру бөлек нәрсе. Тем более біз анау аппаратпен, снаряжениемен үстімізде қанша салмақтар, груздар болады. Судың астында жүру ол почти жүгіріп жүргенмен бірдей болады. Сол себептен жәндегі сыртта көрінген ағайын туыстарына жәндегідей басқаша көрінетін шығар. Сол кезде қысымды жасалып, жәндегі іздемедіңдер жәндегідей небір жәнде нелерге де сөздер кетеді ана жерде ағайындардан. Біздің судағы қауіпсіздігіміз енді бізде әр вадалаздың мысалы суға түсер алдында мысалы қауіпсіздік жәнде өзіміз журналымыз бар. Соған өзінің қолын қойдырып суға түсіріп вадалазды қауіптендіріп жәндегі суысында бізде әсіресе Сырдария өзенінде, мына өзіміздің Сырдария өзенінде төменгі жәндегі нелерде тоғайлы жерлерде екі шетінің бәрі жәндегі талдың несінен, ағаштан және вадалаздың сүңгудің шатасып қалуына байланысты біз және жіп сигналымен вадалазды сүріп жатамыз. Сол кезде вадалаздың және шет екі шеті талдың жәндегі құлағанына, талдың астына және кәрәгі деп айтып жатады ғой. Кәрәгіге вадалаздың жәнде ілініп қалуы сол кезде қиналып жәндегі екінші вадалаз түсіруге жәндегі түсіріп және екінші бірінші вадалазды жәндегі көмек көрсету тәсілдері болады бізде де. Ондай қиын жағдайлар болған бізде де. Бірақ асылы сонда да сақтықта қорлық жоқ. Біз сақтанып судың астына да жүруге тырысамыз. Бүгінде аудан көлеміндегі каналдар бойына арнайы ескерту тақтайшалары ілініп, тұрғындар көп жүретін судың бойлары қоршауға алынған. Мақсат Тоқсанбай, Дулат Ергешбай, Хайғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Мен сіздермен қоштасамын. Келесі кездескенше сау саламатта болайық.